мемлекеттік қызметте 33 жыл бойы еңбек етіп келген Пания Сармузина. Мемлекеттік қызметке алғаш қадам басқан кезіңіз есіңізде ме? Кітапханашылық қызметті неге таңдадың деп көбінесе маған сұрақ қойып жатады. Осы 33 жылдың ішінде қандай бір ерекше сәттер, ерекше оқиғалар есіңізде қалды? Мәдениет пен өнердің ортасы бұл керемет орта. Ал мемлекеттік қызмет саласының қоғамдағы рөлі қалай өзгерді? Ол кездерде біз жыл сайын 3 жыл сайын аттестация тапсыратын едік мемлекеттік қызметтен. Армысыздар, құрметті көрермен. Маңғыстау облысы қоғамдық коммуникация орталығында ашық әңгіме бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Гүлжан Нұржан. Бүгін бізде қонақта Маңғыстау облысы мәслихатының депутаты, облыстық мәслихаттың әлеуметтік мәселелер жөніндегі комиссия төрағасы, мемлекеттік қызметте 33 жыл бойы еңбек етіп келген Пания Сармузина. Құрметті Пания Оңалбайқызы, қош келдіңіз. Алғашқы сұрағымызға бірден ойыссақ, ең алғашқы сұрағымыз, мемлекеттік қызметке алғаш қадам басқан кезіңіз есіңізде ме? Жалпы сол бір шақтарды еске түсірсек. Қайырлы күн, құрметті YouTube желісін пайдаланушылар. Бүгін енді мереке, мемлекеттік қызметкерлер күні. Бұл енді өте жауапкершілігі жоғары үлкен мерекелердің бірі. Мереке қарсаңында арнайы студияға шақырып, пікірлесек деген бағыттағы кездесуге қош келдік. Мен енді мемлекеттік қызметке қалай келдім деген сұраққа жауап беретін болсам, мен өзім 1992 жылы Алматы қаласында Қыздар педагогикалық институтының кітапхана және тарих факультетін бітіріп, арнайы жолдамамен облыстық кітапханаға қызметке келдім. Менің кітапханашылық қызметті неге таңдадың деп көбінесе маған сұрақ қойып жатады. Мен бала кезімнен кітап оқуға өте құмар болдым. Кітап оқуға, соған шығар енді кітапханашы мамандығын таңдадым. Кітапханаға қызметте жүріп, мен өмірлік мектептен өттім. Кітапханада аз уақыт қана қызмет еткен екем, бірақ халықпен қызмет етуді осы кітапханадан бастап үйрендім деп айтамын. Өйткені менің ұлы ұстаздарым, өмір жолындағы ұстаздарым осы кітапханадан басталды. Одан кейін мені облыстық мәдениет басқармасына қызметке шақырды. Облыстық мәдениет басқармасына мен жетекші маманнан бастап, жаңа өзіңіз айтқандай, үздіксіз 33 жыл қызмет атқардым. Ал мемлекеттік қызмет 1995 жылы алғашқы рет мемлекеттік қызметтің имиджін көтеру, мемлекеттік қызметкерлердің мәртебесіне байланысты арнайы заң қабылданып, мемлекеттік қызмет басталды. Сол уақыттан бастап біз мемлекеттік қызметке өттік. Мемлекеттік қызмет мен үшін бұл үлкен миссия деп айтар едім. Өйткені елге қызмет ету. Халыққа тек қана көкейіндегі сұрақтарына жауапқа беріп қана отыру емес, сонымен қатар болашаққа жол салу. Бүгінгі күн, ертеңгі тарих дейтін болсақ, біз жасаған әрбір қызмет ішіміз үшін ертең болашақтың алдында жауаптымыз. Бұл қызметтің өзіндік ерекшелігі де бар. Өйткені сенің жасаған қызметің әр уақытта елдің алдында. Біздің ана сүтімен, атаның қанымен келген тәрбиеміздің өзінде ұят болады, обал болады, сауап болады дегеннің барлығы осы мемлекеттік қызметтің кредосына енген десем, артық айтпаған болар едім. Өйткені жасаған қызметіңнің бәрі елдің алдында болғаннан кейін сол 3 қағидадан аспай жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Мемлекеттік қызметкерлер тек қана білім, жыл сайын оқу, біліміңді жетілдіру емес, бірінші әділеттілік. Өйткені жасап отырған қызметіңді әділетті жасасаң, айналаңдағы қызметкерлерге әділетті қарай берсең, алдыңа келген әрбір тұрғынға әділетті түрде жауап бере алсаң, көмектесе алсаң, сонда сен мемлекеттік қызметті дұрыс атқарған болар едің. Екінші мәселе бұл білім. Білімді мемлекеттік қызметкерлер әр уақытта жетілдіріп отыруға тиісті. Үшінші мәселе бұл, ол енді мүмкін ең бірінші басты мәселе де осы болар, адал болу, адалдық. Әр уақытта адал бола білу. Төртінші мәселе бұл мемлекеттік қызметкердің этикасын сақтау. Мемлекеттік саясаттың өзі де әрбір мемлекеттік қызметкерге арнайы этиканың нормасын берген.
сол нормаларды сақтай отырып, адал, таза, әділетті қызмет ете алсаң, мемлекеттік қызметкердің басты да кредосы осы деп айтар едім. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрақ, жаңа жоғарыда біз де айтып өттік, сіз де айтып өттіңіз, 33 жыл үздіксіз еңбек етіп келдіңіз. Осы 33 жылдың ішінде қандай бір ерекше сәттер, ерекше оқиғалар есіңізде қалды? Бөлісіп кетсеңіз. Мен енді 30 жыл қызмет еткен жерім бұл Маңғыстау облысының мәдениет басқармасы. Жаңа айттым, жетекші маманнан бастап басқарма басшысына дейінгі лауазымның қызметтерді атқардым деп. Біріншіден мен бұл қызметте жүргенде менің ортам, мәдениет пен өнердің ортасы, бұл керемет орта. Бұл келген жас маманды тәрбиелей алу, сол ортаға кіргізу, сол ортада тәрбиелеп отырып, сол ортаға көшбасшылыққа тәрбиелеу деп айтар едім. Мен жасаған қызметте енді бұл өнер деген үлкен жауапкершілігі мол қызмет қой. Өнерде жүрген азаматтар мен азаматшалар ұлттың өнерін, мәдениетін үлкен сахналарда, шетелдік сахналарда паш ете тұрып, бұл өзіңнің қазақ деген ұлттың қыз екеніңді, қазақ деген ұлттың азаматы екеніңді көрсете тұрып, сен өзіңді көрсетесің ол жерде. Сол сен арқылы ұлтты таниды. Ал еліміздің, ол енді Маңғыстаудың сонау жеті қайқы бес жүйріктен келе жатқан өнерінің алтын діңгегі еш уақытта үзілген жоқ. Соны әр сахнада көрсеткен сайын мен жауапкершілікті сезініп келдім. Ол сол жерде тек қана өнер көрсету, көрерменнің бір сәттік қана ілтипатына бөлену емес, бұл ұлтымыздың өнері үшін үлкен жауапкершілік болды. Сондықтан мен оның мына жері қызықтау болып еді, мына жері қызықсыздау болып еді деп айта алмаймын. Бұның бәрі жауапкершілікті. Әрине, бұл қызметтің арқасында мен еліміздің інжу маржандары, жауһарлары болған тұлғалармен жеке таныс болдым. Сол кісілердің өнеріне қолымнан келгенше қызмет еттім. Сондықтан бұл мәртебесі биік, құрметті қызмет деп айтар едім. Сіз осы еңбек етіп бастаған жылдардан қазіргі күнге дейін жалпы мемлекеттік қызмет саласында қандай да бір өзгерістерді байқадыңыз ба? Байқасаңыз, қандай өзгерістер бар? Өмір болғаннан кейін өмір тоқтамайды, және өмірдің әртүрлі деңгейі болып жатады. Заман өзгеріп жатыр. Біз 1992 жылы егемендігімізді алғаннан кейін қазіргі таңда сол еліміздің гүлденуіне қолымыздан келгенше өз еңбегімізді қостық. Мемлекеттік қызметтің түрлі реформалары өтті. Оның ішінде заңға 2-3 рет өзгерістер болды, толықтырулар енгізілді. Бұлардың барлығы мемлекеттік қызметкердің өзінің әр қызметтің бір ауыртпалығы да, жетістігі де болып жатады ғой. Сол қызметкердің өзінің престижі деп жатамыз, енді мәртебесі, бұл мәртебесін көтеру мақсатында мемлекеттік қызметке келетін азаматтарды адал болу бірінші. Қайта айтамын мен осы нәрсені. Өйткені адал қызмет еткен адам, одан кейін ұлтқа қызмет етудің өзі де білімнен емес, мінезден деп жатады. Бірінші тәрбиелі болу мәселесі де осы мемлекеттік қызметкерлердің мойнында. Бұл өзгерістің болуы заңды құбылыс. Өйткені уақыт, қазіргі уақытта, ол кездегі уақытпен қазіргі уақыт салыстыруға да келмейді. Бастаған уақыттармен. Ол кездерде елдің экономикалық жағдайы бірінші орында тұрды. Экономиканы көтеру мәселесі тұрды. Қазір шүкір еліміз экономика жағынан дамыған. Қазіргі уақыттағы мәселе руханиятты биіктету. Өйткені біз түп қазығымызға оралу арқылы қана ұлт болып қала аламыз. Өзімізбен бәсекелес ұлттардың қатарына ене аламыз. Қазіргі уақытта енді түрлі біз үлкен саяси құбылыстардың кезеңінде өмір сүріп жатырмыз ғой, әр кезде. Сол кезде де ұлтқа қызмет ету, бұл абыройлы қызмет болып қала беру керек. Қазіргі мен ол кезбен салыстырғанда неше рет өзгеріс болды. Ол өзгерістер елдің гүлденуіне, азаматтардың қызмет етуіне септігін тигізді деп айта аламын.
Ал мемлекеттік қызмет саласының қоғамдағы рөлі қалай өзгерді? Сіз еңбек еткен жылдары. Ең енді тарихқа көз жүгіртіп сол уақыттарды еске алатын болсақ, мемлекеттік қызметке келу ол кезде де үлкен мәртебенің де бірі болды. Ол кездерде біз жыл сайын, 3 жыл сайын аттестация тапсыратын едік мемлекеттік қызметтен. Түрлі сатылардан өтетін едік. Әр сатыдан мысалға мен айтып отырмын ғой, мен жетекші маманнан бастадым. Жетекші маман болдым, одан кейін бөлім басшысы болдым, басшы басқармасының орынбасары болдым. Сөйтіп енді басшылық қызметке дейін көтерілдім. Бұның бәрінің аралығында сол мемлекеттік қызметтің сатылық меритократия деп жатамыз, өсуі бар бұл жерде. Мемлекеттік қызмет бұның барлығына жағдай жасайды. Егер сен адал қызмет ететін болсаң, егер сен біліміңді жетілдіріп отыратын болсаң, бұл жерде ондай адал қызмет ете жүріп, өзіңнің біліміңді көтеріп жүріп, кәсіби деңгейіңді көтеріп алуға да мүмкіндік бар. Бір уақыттар болды, әрине. Болды, мемлекеттік қызметтің мәртебесі төмендеп, адамдардың көбісі көп қаражат табатын қызметтерге, бізде бар ғой, қазір де бар ғой мәселе, мұнайшы болсам, көп қаражат тапсам деген қызметке ауысып кеткендер көп болды. Бірақ мемлекеттік қызметке келетін азаматтар бұл елге қызмет етудің жолын таңдаған азаматтар деп айтар едім. Бұл мемлекеттік қызмет бұл тек қана жауапкершілік, тек қана қызмет емес, бұл миссия. Сол миссияны адал атқаратын адамдар сол қызметте қала бере алады. Қазір әртүрлі әңгіме туады. Кейбіреулер айтып жатады, адамдар әр деңгейдегі жұмысты атқарып көру керек, әр жерге барып көру керек, әр саланы басып көру керек деп отыр. Ал шын жүрегімен мемлекеттік қызметті таңдаған азаматтар әр салада жұмыс жасай алады. Мен қазір мысалға облыстық мәслихаттың депутатымын, мәслихатта қызмет атқарам, депутаттарға қарайым, айналама қарайым, елдердің ішінде мемлекеттік қызметтің қазанында қайнаған азаматтар бәр саланы меңгере алатынына менің қазір көзім жетіп отыр. Өйткені мемлекеттік қызмет ол таңертең 9-да барып, кешке 6-да қайтып келетін қызмет емес. Ол үздіксіз процесс. Ол процесте сен адал қызмет ететін болсаң, қолың таза, арың таза, жүзің таза болатын болса, сен жетістікке жетесің. Бірақ қасыңдағы адамдармен сіз бір өзің жетесің деп мен айта алмаймын. Мен енді 30 жылдық тәжірибемнен көшбасшылық саясаттың не екенін де игердім. Сол уақытта сенімен мүдделес азаматтардың бірге болуы, сенің идеяңды қолдайтын азаматтардың болуы, бұл енді маңызды мәселе. Мемлекеттік қызметтегі азаматтар сол елмен қызмет ете жүріп, өзінің айналасындағы азаматтармен де мүдделес қызмет етуге тиісті. Сіз еңбек жолыңызды бастаған күннен бастап әлі күнге дейін халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасап келе жатырсыз. Жалпы халықпен жұмыс жасау барысында сіз қандай қағидаларды ұстанасыз? Мен халықпен жұмыс жасау барысында ең бірінші адалдық. Адал болу керек. Екінші мәселе әділетті болу керек. Халықпен жұмыс жасағаннан кейін әртүрлі ситуацияларға тап боласың. Келіп отырған екі адамның әркім өзінікі дұрыс болып келіп отырады. Сол адамдарға сен әділетті түрде қарай алсаң, одан кейінгі адамның саған келуі де, сенен көмек сұрауы да, не болмаса саған жүгінуі де соған байланысты. Үшінші, міндетті түрде білімді болу керек. Білімсіз қазіргі уақытта сен еш нәрсеге де жете алмайсың. Білім жетілдіріліп отыруға тиісті. Тек мен сол кезде бір оқып едім ғой, сол мамандықтан таңдап отыруым емес, қазіргі заманға лайықты өмір сүру үшін кім-кімде білімін уақытлы жеткізіп отыруға тиісті. Үшінші, бұл мемлекеттік қызметтің этикасы сақталу керек. Міндетті түрде. Мен алдыма келген әр адамның жанын түсінуге тырысам, мүмкіндігінше. Түсінуге тырысам, қолымнан келгенше көмектесуге тырысам. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрағымыз, жалпы қазір енді ғана еңбек жолын бастап келе жатқан жас мемлекеттік қызметшілерге қандай кеңес бересіз? Мен жас қызметкерлерге, өзім балаларыма да менің ең бірінші айтатын нәрсем бұл жауапкершілікті ала білу. Жауапкершілікті алу керек.
мемлекетке қызметке келдің екен, халыққа пайдам тиеді екен деп отырсың ба, жауапкершілікті алу керек. Одан кейін жаңағы айтып отқан қағидалар адал болу, әділетті болу, ол міндетті түрде. Одан кейінгі идеяң болу керек. Идеясыз біреуге ере шабам, біреудің айтқанын бүгін жүгіріп барып кел, алып кел, шауып келдің де жүрген адам еш уақытта да өмірде де, қызметте де екінші рөлдегі адамның санында болады. Сондықтан адам әр қызметкер, әр өсем деген жас міндетті түрде осы қағидаларды ұстану керек деген менің жеке пікірім бұл. Жауабыңызға рахмет. Біздегі келесі және соңғы сұрақ. Жалпы жас мемлекеттік қызметкер қандай болу керек сіздің ойыңызша? Жас мемлекеттік қызметкер біріншіден білімді болу керек, екіншіден әділ болу керек, үшіншіден өзінің жауапкершілігі болу керек. Жауапкершілік ала алмаған адам болашақта да қиын болады. Мысалға, бүкіл жас жігіт болатын болса, ертең отбасын құрады. Отбасын құрғанда да азаматтың жауапкершілігі болуға тиісті ғой сол отбасында. Ал қыз бала болатын болса, о да өз отбасын құрады. Осы шаңырақтағы қыз баланың да өз рөлі, өз жауапкершілігі болады. Сол сияқты мемлекеттік қызметте жауапкершілікті талап етеді. Жауапкершілік болу керек міндетті түрде. Содан кейінгі мәселе, енді ол кейде айтып жатамыз, адамның жаратылысында болатын нәрсе деп, мінез деген мәселе бар. Менің үлкен әжем бізге өмір бойы үйрететін. Адамды ортаға кіргізетін де мінез, ортадан шығаратын да мінез деп. Сондықтан мінез деген мәселе де бұл жерде бар. Кейде жұрт ойлап жатады, әртүрлі әңгімелер болып. Ой, харизма деген мәселе бар. Әрине, адам баласында харизма болуға тиісті. Бірақ мінез, тіпті мінезі жоқ, кім болса соның айтқанында жүретін адам деген сөз емес бұл жерде. Бұл жердегі мінез айналаңмен жұмыс жасай алудың мінезі болу керек адамда. Өйткені менің мінезім шәлкес, мен кім болса соның бетін айтайын деп жатырмын деген ол дұрыс азаматтың сипатын бере алмайды. Ортада жұмыс жасау үшін, мемлекеттік қызметте болу үшін сенде өзіңді мойындататын да мінез болу керек, өзгені мойындайтын да мінез болу керек. Жауабыңызға рахмет. Сөздің соңында, бағдарламаның соңында жалпы бүгінгі мерекенің иелерімен құттықтап өтсеңіз, мемлекеттік қызметшілер күнімен. Мемлекеттік қызмет бұл, жаңада айттым, бұл миссия. Сол миссияны орындап жүрген барлық мемлекеттік қызметкерлерді кәсіби мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңіз сау, айналарыңыз аман болсын. Егемен еліміздің игілігіне атқарып жүрген қызметтеріңіз әрқашанда жемісті болсын. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Құрметті Пәния Оңалбайқызы, осында келіп бізге сұхбат бергеніңізге, алтын уақытыңызды бөлгеніңізге көп рахмет. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Бағдарламамыздың келесі санында кездескенше.